Уважаемые журналисты, освободите зал судебного заседания. Я на каком основании вас освобождаете? Камеры попросили. Я камеры почему должен быть? Қарапайым елде Бакиевтіке да теңеген жоқ. Бакиевті да, Бакиев өзі бар. Мұны еменен дәлді. Мысалы, Бакиевтің сотында ашық еле 2000 адам батқан Мариспорта да болған. Елде зал жоқ болса, осында жерлерді қылшы. Бұлар соттың іштері, сынғанын біліп, оңтыр күліп қалауы деп қорқып, бұл ұшындай мұйзан іштерді алып барады. Во-первых, начнем с того, что процесс сегодня отложен в связи с явкой. Бүгінгі сот процессы жақтаушылардың келбегеніне байланышты жылды. Бирок бұл учырда жауапкершілік сотты. Анткені жақтаушыларға телефон арқылы хабар берілген. Айрым учырда қат арқылы малымат жібершет. Егер 12 түрінде айтқанда, анда адвокаттың келер келбесі да белгілі болмақ. Екіншіден, сот процесінің ашықтығы формалды түрде еле екенін белгілегім келеді. Анткені, Свердлов райондық сот залында ең көп дегенде жақтаушылар, айыпталушылар жана қоғамчылық өкілдеріменен журналистерден 6-7 адам кіргенде ле зал толып қалады. Бұл чуылғанды іш болғандықтан жалпыға малымды қаражаттары, байқаушылар, ошол еле айыпталушылардың туғандары да ішке байқау салғысы келеді. Ошондуктан сот процессы мындан да чоң залда өткөрүлүшү керек эле. Андай залдар бизде бар. Мисалы, 7 апрель боюнча сот отурумдары ошондой залдардын биринде өткөн. Бирок мен сот иштеринин жабык өтүүсү элге туура эмес маалымат таратууга да себеп болушу мүмкүн экенин эскертким келет. Анткени сотко катышкан аз сандагы адам ар кандай кабар бериши ыктымал. Эгер мамлекеттик айыптоочулар сот ишинин ачык айкын жүрүүсүнө ишендиргиси келсе, анда процессти ачык өткөрүшү керек эле. Государственные обвинители именно судебная система.